Assalamu alaikum, kadirmen de kazak eli. Biz Nağız Atay tektileri, mine 4 yıldan astam vaqıt, Kıtay'dan kinesi sayısatının zardaptarın tartkan kazaklardın, jene başka Türk tek toptarın, jene Müslümanların osu kanday zardap çekken jönünde ayaqtardı jinomen analiz etirmiz. Onun içinde əsiresi lagerde bolup, sol konslager türmenin azabın sumduğunu öz gözünün körüp basından ötküzgen kişilerden ayağı bizge öte kajet. Bunun mağızlığı neydi? Meyli bu lagerden çıkan kişiler aşık versin, yenisi kopya türde versin. Bunun mağızlığı birinci türlü. Onun men şimdi bir ek türlüsün ana aytamın. Birincisi, bizdin kazaktın sorlağanı, bulğanı yemez. Al, arğı jağın aytpayaq koyaq, Jonğar kezindegi Aqtaban şurdun aytpayaq koyaq. 1933 yıllardağı aşarşılık кезінде bir ғалымдар айтады 2,5 миллион қазақ қырылды дейді аштан. Бір ғалым айтады 4,5 миллион қазақ қырылды дейді. Нақтылы мәлімет жоқ. Адамдар, адамзат айға ұшып жатқан осындай да заманда біз кешегі 70-80 жылдың алдында болған тарихымызды түгендей алмай отырмыз. Яғни ол хатқа түспеген, ешқандай айға дәлел қалмаған. Тек қана ана сөйтіп айтты деген ғана ұзын құлақ хабар ғана қалған. Сондықтан біз сол тарихымызды жазып хатқа қалдыра алмаған соң, кейін ұрпаққа қалдыра алмаған соң, біздің осы тарихтан сабақ ала алмай отырмыз. Тарихтан сабақ алмаған соң, бүгінгі міне геноцид сол қырғын қайта қайталанып отыр. Сондықтан біз осы лагерден шыққан адамдардың айғағын алу арқылы біз қазіргі Қытайдың осы зұлымдығын келешек ұрпаққа қалдыра аламыз. Бірінші, бұның мақсатымыз бұндай қырған, бұндай зобалаңды тіпті қазақ емес, бүкіл адамзаттың баласына қайталанып соқпау үшін керек. Бұл сабақ. Барлық адамзат осыны білу керек және бұны болдырмауға әрекет жасау керек. Бұл бір. Екіншіден, осы лагерден шыққан адамдар, олар лагерден шыққан адамдар әрине олар бақыттырақ, олар аман есен шықты. Бірақ та лагерде қанша адам өліп кетті, қанша адам денсаулығынан айырылды, сөйлеу қабілетінен, жүріп тұру қабілетінен айырылды. Тіпті енді қайтып қатарға қосылмайтындай болып денсаулығы бүлінді. Сол арқылы біз дәл қазір азап тартып жатқан адамдарды, солардың айғақтарын алу арқылы, осы аман түрмеден аман шыққан адамдардың айғақтары арқылы біз қазірде азап тартып жатқан адамдарды құтқара аламыз. Осы айғақтарды біз халықаралық адам құқықтарын қорғау ұйымдарының зерттеушілеріне, яғни олар баспасөзге, теледидениеге бермейді, өздері зерттейді, немесе мына мемлекеттің халықаралық дамыған елдеріне, құқық қорғау ұйымдарына және үкімет басшыларына, парламенттеріне бере аламыз. Сол арқылы олар да жарияламайды ешқайда, тек қана олар сол Қытайды қыспаққа қалу үшін түрлі саясаттар, түрлі заңдар қабылдауына негіз болады, айғақ болады. Әйтпесе біз құр сөзбен айтқанға ешкім ондай заң қабылдамайды. Ешкім біздің тек айтқан бос сөзіміз үшін Қытаймен жұлқыласпайды. Сондықтан біз темірдей айғақты қолдарына ұстатқанда ғана олар түрлі заңдар қабылдайды, түрлі санкциялар салады. Сол арқылы біз да қамалып жатқан бауырларымызды, немесе келешекте қамалуы мүмкін, келешекте зардап тартуы мүмкін адамдардың олай болғызбау үшін алдын ала аламыз. Міне осы екі негізгі үлкен себеп. Ал енді лагерден шыққан адамдар, сіздер қорықпаңыздар. Қытай туыстарыңызды кепілге алған болса, не болмаса басқадай пенсияларыңызды тоқтатамын деген нәрседен қорықпаңыздар. Себебі неде? Себебі ақиқат біз жақта. Қытай, егер де сіз ақиқат айтсаңыз, Қытай үкіметі сізге ештеме де істей алмайды. Сіздің туыстарыңызға да ештеме де істей алмайды. Қылшығын қисайта алмайды. Тек қана сіздердің батылдықтарыңыз керек. Батыл болып шықсаңыз, ал коммунистер, Қытай коммунистер қорқады. Ал сіз бұқсаңыз, онда Қытай коммунистері ойына келгенін жалғастыра береді. Сондықтан бірінші өзіңіздің туыстарыңыз құтқару үшін, ақиқатты әлемге жар салу үшін айтыңыздар. Екіншіден қалған бауырларыңызды құтқару үшін ашыққа шығып айтыңыздар. Ал енді ашыққа шығуға шыға алмайтын болсаңыздар, оған енді түрлі себептермен ол қолайсыз болса сіздерге, онда құпия түрде сұхбат беріңіздер. Оның өзі де біздің осы коммунистердің зорлық зомбылығын тоқтатуымызға үлкен септігі тиеді. Ал енді бұл зұлымдықты тоқтату тек қана Нағыз Атай тектілерінің жалғыз өзі ғана алысатын шаруа емес. Бұл сіздер сияқты сол зұлымдықты көрген адамдар бізбен бірге күрескенде ғана біз осы зұлымдықты тоқтата аламыз. Сондықтан сіздер де осы қазақтың
ұлтының, қазақ ұлтының ұланы ретінде, қазақ ұлтының азаматы ретінде сіздер де өз міндеттеріңізді атқарыңыздар. Ең соңында айтатыным, біреулер таратып жатқан көрінеді мынандай бір өсектерді. Ақшалар екен арыз қабылдағанға, сөйлегендерден жайлы мен айтқандардан ақшалар екен деген барлығы да бұл жақ бос сөз. Біз ешқашан арызды ақылы түрде алғанымыз жоқ. Және алмаймыз да бұдан кейін де. Ал енді жаңағы кезінде аудармашыларға төлейтін ол кезде 1000 теңгеден алған кез болды, бірақ ол аудармашыларға және біздің қағаз қаламдарымызға күнделікті жүріп тұруымызға алынды. Бірақ ақы алынған жоқ ешқашан. Біздің арыз қабылдауымыз тегін. Сондықтан жаңағындай арыз ақылы екен деген сөзге сенбеңіздер. Осы менің айтарым, айғақты міне біз келіп тұрмыз осы Шығыс Қазақстанға. Әсіресе осы Шығыс Қазақстан өңіріндегі ауыл аудандардағы барлықтарыңыз хабарласыңыздар, осы орайды қолдан жібермеңіздер. Сіздерді күтеміз деп нағыз атаулы жетектерінің жетекшісі Бекзат Мақсұтханұлы. Бұл Қытайда жүріп жатқан зұлымдықты ашық не әшкере жариялау не үшін керек? Бұл бір жағынан болашақ ұрпаққа осы күнде қазақ халқының басынан өтіп жатқан осы зұлматты жеткізуіміз керек. Бір жағынан осы ақпаратты болып жатқан зұлмат туралы деректерді біз архивтестіруіміз керек. Және шетелдік зерттеушілер болсын, жергілікті қазақ зерттеушілер болсын, журналистер болсын, шетелдік халықаралық адам құқықтары жөніндегі ұйымдар, халықаралық басқа да үлкен ұйымдар, мекемелер болсын. Және шетелдердің осы мәселеге қызығатын, Қытай мәселесімен қызығатын, және одан зардап шегуі мүмкін, зардап шегіп жатқан мемлекеттердің саясатына ықпал ету үшін бұл өте қажет дүние. Сондықтан да осы мәселеге барлық лагерде отырғандар, туыстар лагерде болғандар, лагерде отырып шыққандар осы мәселеге атсалысуы керек деп ойлаймын. Діни тұрғыдан алғанда да мысалы Хазіреті Алидің сөзі бар. Зұлымдық болған кезде үндемей қалған ол тілсіз шайтан деген. Және ислам дінінде мынандай қағидат бар, иманның өлшемі ретінде. Бұл зұлымдық кезінде оны көрген адам, білген адам оны қолымен тоқтату керек. Егер қолымен тоқтата алмаса, оны тілімен тоқтату керек. Егер тілімен тоқтата алмаса, яғни мынаны істеме, бұны қой деп айта алмаса, онда ішінен жек көру керек. Және бұл үшіншісі имандың ең әлсіз түрі. Сондықтан барлық осы лагерді туыстары отырған, яки лагерден шыққан бауырларымыз осы мәселеге атсалысу керек.